Визаның қолдауымен жүзеге асырылып жатқан She's Next жобасы жалғасын тапты. Сөйтіп бүгін шағын және орта кәсіп ашуға ниетті қыз-келіншектерге көмектесу үшін қолға алынған игі бағдарламаның екінші толқыны басталып отыр. Бірақ бұл жолы бастаған ісін дамытуға асық әйелдерді қолдауға еліміздегі ең ірі қаржы ұйымы Халық банкте атсалысады. Игі бастама аясында қыз-келіншектер білім марафонына қатысып, ақтық кезеңге жолдама алады. Ал үздік деп танылғандары қаржылай сыйлыққа ие болады. She's Next Empowered by Visa бастамасы Қазақстан мен Орталық Азияда кәсіп ашуға ниетті қыз-келіншектерді қолдауға бағытталған. Себебі бизнес бастағысы келген әйелдер көп жағдайда кедергілерге тап болады. Сол үшін Visa арнайы зерттеу жүргізген. Сол кезде сауалнамаға қатысқан әйелдердің 42% бизнес пен үй шаруасын қатар алып жүрудегі қиындықтар жайлы айтқан. Ал 61% кәсібін ашуға қаржы тартуда қиналған. Бизнес көшбасшылық марафоны да осы олқылықтың орнын толтыруға арналып отыр. Яғни әйелдер бизнеске де, үйіне де, тіпті өзіне де уақыт бөлуге үйренеді. Жобаның алғашқы толқыны кезінде кәсіпкер әйелдердің қызығушылығы мол болды. 2500-ден астам қыз-келіншек вебинарға қатысты. Кейін білім марафоны аяқталған соң хабарласып алғысын айтқандар көп. Білім марафонына тіркелу бүгін басталды. Оған өз ісін ашуға батылы жетпей жүрген кез-келген келіншек қатысып бақсын аялады. Марафон 8 лекциядан тұрады, үздік сарапшылар дәріс оқиды. Ал Үміт Шаяхметова Халық банктің бизнестегі әйелдер үлесін арттырып қолдауға бағытталған жеке бағдарламасы барын айтты. Игі жобаға соңғы 5 жылда 500-ге жуық кәсіпкер қатысыпты. Сөйтіп олар 5 миллиард теңгеден астам жеңілдетілген несие рәсімдеген. Біз визамен бірлесе отырып, тағы 1 миллиард теңге бөліп отырмыз. Бұл қаржы 1-ші қаңтардан бастап беріледі. Яғни кәсіпкер әйелдер 5%-дық мөлшерлемемен 20 миллион теңгеден аспайтын соманы қарызға алады. Ал марафон жеңімпаздары 30-50 миллион теңге алуға мүмкіндігі бар. Бүгін бағдарламаға қатысуға өтініш қабылдау басталды. Бәрі тегін. Әрбір қатысушы дәрістен соң рейтингтік бағалау жүйесі бар чат-ботта тест тапсырады. Ең көп ұпай жинаған 15 кәсіпкер финалға шығады. Ал әрі қарай ашық дауыс беру арқылы 3 жеңімпаз анықталады. Сәйкесінше 3-ші орын иегеріне 1 миллион, 2-ші орынға 3 миллион, 1-ші орын иеленген кәсіпкерге 5 миллион теңге беріледі. Нұрболат Жаңабекұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.